Күймесінде орын алған өрттің салдарынан бір адам бақилық болды. Енді біреуі облыстық ауруханаға алуан түрлі дене жарақаттарымен шұғыл жеткізілді. Қайғылы жайт су көліктерін жөндеу зауытында орын алып отыр. Кәсіпорын қызметкерлерін сөзіне сенсек, тілсіз жаудың бас көтеруі себебі байқампаздықтан балаусыздан дейді. Саид Басар әрмен қарай баяндайды. 8-ші желтоқсан күні таңғы сағат 5-тер шамасында кеме құрастыру зауытында жөндеуде тұрған Воронеж теплоходы өртке оранған. Кеменің жөндейтін зауыт каютысы, капитандық көпір, аш шетін бөлме және дәліздер мен Воронеж кемесінің жоғарғы бөлігін өрт шалмаған. Жалынды ауыздықтауға өрт сөндіру бөлімінің 7 бірлік техникасы мен жеке құрамның 30 шақты өрт сөндірушілер атсалысқан. Келген кезде өрт сөндірушілерге осы кеменің үстінде екі адам болу мүмкіндігі белгіледі. Іздестіру жұмыстарынан бірінші адамды тауып, оларға ол кісіге демалатын аппаратты беріп, құтқарған адамды осы жедел жәрдем қолына беріп, ол кісі облыс ауруханаға жеткізілді. Аталмыш мекеме қызметкерлерінің айтуынша, қаза болған Иван Орлов сол мекеменің байырғы қызметкері болған. Ал екіншісі зауытқа ешқандай қатысы жоқ. Қайтыс болған азаматтың ағасы екен. Олар сақтық шаралар несінен шығарып, кемеге өз еріктерімен түнеуге бел буыпты. Теплоход мы подняли 22-го. Екі жұма бұрын біз бол кемені жөндеуге қойған болатынбыз. Ағалы інілі Орловтар жұмыстан соң жайға қалып, осында қонуға қалған. Алайда Николайдың ағасы бұнда жұмыс жасамайды. Мінекей қауіпсіздік ережесін сақтамаған, мүмкін темекі шеккен бе, әйтеуір соның салдарынан осындай жағдайға ұшырап отырмыз. Бейресми мәлімет бойынша бұл кеме жұмысшылардың қауіпсіздік ережесін сақтамағанның кесірінен өртенген. Өкінішке орай, өрттің кесірінен бір жұмысшы мерт болды. Алайда кеме жасаушы кәсіпорынның қызметкерлерінің айтуынша, бұл кемені қайтадан қалпына келтіруге болады, бірақ та оған да уақыт керек. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері кемедегі өрттің не себепті орын алғандығын, сонымен қатар оған кінәлілерді анықтау барысында. Саид Басар, Айболат Жақпар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы.